горячую воду прямо как можно быстрее пусть сделают. Все-таки мы же все мучаемся, столько детишек у нас. В школу ходят, ну что это такое? Тоғызыншы шағын ауданда 17-де тұратын тұрғындар 6 тәулік бойы суықсыз отыр. Мәселенің шығу себебі де сол. Жылу құбырларын жөндеу барысында ыстық суды жібереміз деп уәде еткен. Алайда салдарынан суық су тоқтап қалған. Қазіргі таңда 70 пәтер соның зардабын шегуде. Әрине, ыстық судың көп нәрсеге көмегі тигенмен іше алмайтынымыз анық. Наразы халық жауапты Тараз Трансэнерго коммуналдық мемлекеттік мекемесіне шағым түсірді. Алайда мәселені шешу мүмкін болмай отыр. В этом году... Биылғы жылы қыстың жылы болуына орай біз жылуды 4 рет өшірдік. Енді суды да өшірді. Жөндеу жұмыстарының арқасында ыстық су қарқынмен ағуда. Мен мамандарды шақырдым, не істеуге болады? Бізге осы мәселені шешуге көмектесіңіздер. Олар келді де кетті, түсіндірген де жоқ. Бада... Қаламызды ыстық су мен жылу энергиясын Тараз Трансэнерго қамтамасыз етіп отыр. Олардың қарамағында 100 километр жылу құбырлары бар. Тиісінше шағымданушылар аталмыш мекемені айыптауда. Ал қызметкерлердің сөзіне сенсек, олар шағым түскен күн-ақ жедел жеткен. Әйтсе де бар кінәні тұрғындарға сілтеп отыр. Олар жөндеу жұмыстары барысында жасалған ескертулерге құлақ аспаған көрінеді. Почему? Неге құбырдан ыстық су ағуда? Біз жөндеу жұмыстарын жүргізу барысында барлық шараларды түсіндірдік. Оларға қолдан істейтін жылыту құралдарын өшіріңдер дедік, алайда олар құлақ аспады. Тұрғындар өздері кінәлі. Наразы Бұхара су жылытқыштарын тексермейінше бұл мәселенің шешімі болмайтын анық. Оның үстіне үйренген жау атыспаққа жақсы дегенде. Бес қабатты үйдің тұрғындарымен даудамай бұрыннан келе жатқан көрінеді. Айталық маңайдағы үйлер заңға қайшы жалпыға ортақ жылу есепте құрылғыларын орнатып алған. Әр тұрғында жеке есептеу құралдары болу керек. Жөндеу жұмыстарында осындай мәселемен ұшырастық. Бұл заңды емес десек те түсінбейді. Жылу энергиясына заңсыз есептеу құрылғыларын орнату Таразда ушығып отыр. Облыс орталығы бұл мәселенің шешімін баяғыда шешу керек болған. Күресу шаралары 2010 жылдан бері жалғасып келеді. Алайда бүгінгі күні жұмыстың кем дегенде 70%-ға жуығы ғана игерілді. Жергілікті биліктің істеген жұмыстары желге ұшты десек те болады. Динали Альфия Мингазова, Дулат Шықпанбетов, 77 News.